Өңірге арнайы сапармен келген Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Мұқаш Ескендіров тараздық жастармен жүздесті. Кездесуде Мұқаш Ұлқарнайұлы жұмыс сапарының мақсаты туралы жан-жақты баяндап, жастардың ой-пікірін тыңдады. Түрлі ұсыныс пікірлер айтылып, әртүрлі тақырыптар сөз болған жиын жайлы толығырақ алдағы сюжетте. Кездесуде сөз алған депутат жастар болашақ қоғамды жасаушы күш екендігін, сол себептен жастардың білім алу, мамандық таңдау, рухани ұстанымдарын қалыптастыру, қоғамдағы өз орнын табу сияқты кезеңдердің маңыздылығын атап өтті. Жастармен істеу өте мен өзім жаңағы маған шын айтқан кезде ұнайды. Жастармен жұмыс істеуге және де ең көп жұмыс істейтініміз мынау үкіметтің мүшелерімен. Жаңа министрлері бар, вице-министрлері бар, департамент директорлары бар, басқарма басшылары бар, олармен жұмыс істейсің. Негізінде мынау еліміздегі экономикамызда саясаттың бәрін жүргізетін сол кісілер. Жұмыс көп, сондықтан әртүрлі сұрақтар қоя беруіңізге болады, барлығына жауап беруге тырысамын. Қашан ізденіп білім алуға, ғылым үйренуге құлшыныс танытқан біздің жастар да мәжіліс депутатына өз сауалдарын қойып, қызықтырған сауалдар бойынша жауаптар алды. Кездесу еркін форматта өтті. Пайдалы ақпараттар айтылды, маңызды мәселелер талқыланды. Біз бүгін Достық үйінде Мұқаш Ескендіров пен студенттер болып сұхбаттасып отырмыз. Ол кісі бізге білім алу жайлы айтып жатыр, өзінің көптеген ақылдармен бөлісіп жатыр. Біз осында колледжің атынан 8 студент болып келдік. Жалпы жиын барысында мәжіліс депутаты өзінің депутаттыққа сайлану жолын, депутаттардың атқаратын жұмыстары жайлы толығымен әңгімелеп берді. Сондай-ақ елімізде әлеуметтік, экономикалық, саяси, мәдени салаларды дамыту бойынша жасалып жатқан істер мен өзгерістерге де тоқталып өтті. Наргиза Төреқұл, Аслан Қожахметов, Азамат Бескенов, 77 News.